Баршаларыңызға сәлем. Үй жағдайында шағын пицца жасап үйренеміз. 250 мг жылы суымызды, 1 шай қасық дрожжымызды, 1 шай қасық тұзымызды, 2 шай қасық қантымызды, 4 ас қасық өсімдік майын қосып, жақсылап араластырамыз. Үстіне 350 грамм ұнымызды қосамыз. Қолдың көмегімен қамырымызды біріктіріп, жылы жерге бетін жауып 1,5 сағатқа қалдырамыз. Енді ашыған қамырымызды теңдей 6 бөлікке бөліп, қолдың көмегімен көшелерімізді жаямыз. Көшелеріміздің үстіне томатный пастамызды жағып шығамыз. Үккіштен өткізілген моцарелла сырын салып шығамыз. Сырымыздың үстіне шұжығымызды, помидорымызды салып, қайтадан моцарелла сырын салып шығамыз. Қызып тұрған пеште 200 градуста 15 минутқа пісіріп аламыз. Пиццамыз дайын. Жасап көріңіздер. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.